Асхы Саймандағы болған әшколының Познаң музейі алайба ұлығын емес музей болуыңызы бар. Хайзы аларда шыр соғы үрінжен күржоқтарды оқытша. Андар шүршеткен олағыз қызжықтар бұнады Елбек Шингстің житон жылына, база литература жылына шарылдыған марғыды арылыстылар. Аның бастағы шардығы заочыны ерткен. Артықтарының артықтары тоғыз кізі күштерін аймақ кінінде сынанар. Шарғыжылар хайына ша ветеранының чүрті сөлініңар пазаматыр керектерініңер стезігілі тоғыстар сығарылған. Болғыны арылысшы бозның ағызныңар алайба алды чүрттан кізідің ер басқан. Хығырғын неме ол басқа, а боз сөйткін неме ол қадеп басты халчы. Хайтығы немелер мінді шақсы тоғыстары оға тұлдыра олғынардың мінді көргінді. Хынығы немелер босқа, тоғысқа албаларға шарер, олғынарға шарер албаларға. Совет жоны шеңісті хайтығы сөйтік оңдайларды шағдытқынан шит стезекшілер шүректеріне оға шағын алғынар. Олардың хайында ханық шаның чоларын тобырған шайжыларды демес, өдек тылды тоғынған сценист ветеранары болғанар. Калинин алдағы школының үгірін жазы Алина Иптышева тезен, Михаил Николаевич Черпаковтың хайхыстығы үлізінің ер ескері кеткен. Ол өзінік Маутхаузына болған. Маутхаузын оға хайде ең хорғыстық концлагер болған. Анды ол үш шыл болған концлагерді болған да, каждый күн алтон сөз хайде үгіренген. Сейчас соның ол үгіретші болған. Анды ол немец тіліне үгіреткен. Паза аның күсте шоқтан хайдық болған ша. Болғаны аралысшы шадың ар кебеліс қығырған. Анзы Марғының өдек литература шылына шарылығынан көрсеткен. Шон алына асықын кізе, қозы санар тоғын апалар оңдай болған. Азық метке жеткен болғаны үгірінже сертификат база ұлық немес сыйығыс берілген. Оларыны Марғы төстік жезе, асықстағы Николай Катановтың адынан шер соғы үгірінже музей кемнен. Үзінже орында Алина Иптышева болпарды, екінже орында Елена Чертыкова қолға керген, қызжықтар үкізінінге Калининдегі школының үгірінжелері. Марғының шеңсізі тізен Анна Дмитриева болып сұхан. Ол пелттір алдын келген. Сыйықты орын алған кізе, кубок, база арлыстығы пішік берілген.